Бүгін 2021 жылдың 12 шілдесі. Ерлан Әуелбаев атындағы экспедиция құрамы Жұматшанин ауылының бүгін Сарытаудың биігіне шығып тұрмыз. Сарытаудың биіктігі абсолюттік 767 метр екен. Біз бүгін Жұматшанин ауылынан шықтық. Дәстүрлі түрде өткен жыл Ерлан Әуелбаев атына берген аталға атаған экспедициямыз құрамы 17 адам бүгінгі күнде толықты. 5 машинамен жүрміз. Южныйдан шығып, Бөрі құлаған арқылы міне мында төрт Сарытау деп Сарытау жақта Байқожа бұлағында болдық. Міне, жігіттер, осындай әлеуметтік желілерден және бұқаралық ақпарат құралдарынан көре жатарсыздар экспедицияның нәтижесін. Елім, жерім деген ауылымыздың азаматтары, үлкендері, бәріміз қосылып осындай ауылымызды танытуға тырысып жүрміз. Тарихи жерлеріміз, сакралды жерлерімізді. Сол экспедицияға қосылуға шақырамыз. Келесі жылды әлі де жалғасын табады. Осында жүрген барлық жігіттерге өз атымнан алғыс білдіремін. Ауылымыз жасай берсін, көркейе берсін. Міне, жазып қойдың ба әлі? Міне, жазып қойдым. Арқан асып жаңағы алдымыздан былай өтті. Ә, жазды. Қой қойдым мен, қоймай жазып қойдым. Арқар көрдік. Сарытау. Ерлар ағамыз айтқандай, мы покорили Сарытау бола ма? Иә. Үшінші 50 жасқа жыл. келіп, 1050 метр Бағындық деп айтатын, иә. Міне, Нұржан, 3 жыл бірге келе жатырмыз осы экспедицияда. Нұржан. Өте Көрмегеніміз жоқ деші. Өте мықты экспедиция, өте мағыналы, мақсаты зор. Үшінші жыл ғой жалғасын тауып келе жатқан осы экспедициямыз. Иә, ол экспедицияны Ерлан Әуелбаев топ басшымыз болғандықтан, ол кісі ақыл болып кеткендіктен, сол кісінің атын атадық. Ол кісіге берілді. Осы жылы көбейді, иә, Нұржан, иә, қаншама жігіт. Екі машинамен шықтық, бес машина болды. Келесі жолы автобуспен шығамыз деген ойымыз. Ойымыз бар, иә, жарты ауылды алып шығамыз ба деген, бұйыртсын. Біз білмейтін көп жерлер бар екен.